саламатсыздар ма құрметті оқушылар бүгін сіздермен бірге біз тоғызыншы сыныптарға арналған айқанат олимпиадасының екінші турында келует... келетін сұрақтарға ұқсас мысал сұрақтарды қарастыратын боламыз сұрақтарға бірден өте берсек бірінші сұрағымызда ахмедияр паркте радиус 14 метр болатын шолу дөңгелегіне мінді дейді ең жоғарғы нүктеге жеткен кезде оның бастапқы орнымен салыстырғанда және мына жерде бізде одан кейін бес түрлі тұжырым көрсетілген кезек кезек барлығын оқи бастайық дұрысын белгілейміз орын ауыстыруы ең үлкен болады дейді орын ауыстыруына келетін болсақ Ахмедер қай жерде мінеді мысалға мына жерден келіп мінеді одан кейін жүреді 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 траектория демек мынандай екен иә домалақ екен траекторияның ең жоғарғы нүктесінде дейді яғни ең жоғарғы нүктесіне келген кезде мына жерге келеді қарасаңыздар орын ауыстыру деген мынадай бір сызық яғни диаметрге тең бір сызық мына жерде мына жерде кез келген басқа жерге қарай қарасаңыздар мына сызықтың ұзындығы ең үлкен болады өйткені басқа жерде диаметрден кішкентай орын ауыстыру болады сәйкесінше бізде а нұсқасы дұрыс екен қалғандарын қарастырып уақыт жоғалтпауға болады келесі есебімізге келетін болсақ суретте берілгендерді қолданып р кедергінің мәнін табыңыздар дейді яғни суретте бізде мынандай бір сұлба берілген ток күшінің төрт ампер екенін көріп отырмыз және мына жерде үш батарея көрсетілген үш батарея бір бірімен тіке қосылғандықтан яғни теріс қосылмаған түзу қосылғандықтан үшеуін несеміз қосамыз минус плюс минус плюс минус плюс болып қосылған яғни соны айтып жатырқ барлығы бір бағытта қосылған үшін үшеуін қосамыз алпыс вольт деген бізде кернеу шығады ендеше ом заңын қолданып барлығы былай жазады р тең у бөлінген и деп жазу мүмкін бірақ мына жерде ұмытпау керек ол р жалпы екенін және қарап тұрсаңыздар бізде екі түрлі кедергі бар екеуі бір біріне тізбектей қосылған тізбектей қосылған болса ол екі кедергіні біз жай ғана қосамыз солай жалпы кедергіні тауып аламыз демек ол үш рге тең екен сонда бізде 60 бөлінген 4 тең болады екен 3 р ға осы жерден мына екеуін бөлсек он бес болады мына екеуін қысқартсақ бес қалады сонда r тең бес ом деген жауап шығады екен бес ом деген жауап бізде с нұсқасында тұр біздің келесі есебімізде сегізінші -шы сыныптан келіп отыр бұл жерде үш жазық айна бір біріне 60 градус бұрыш жасай орналасқан дейді төмендегі суретте көрсетілгендей а бағытта жарық жіберіледі осы жарықтың айналардан үшінші рет шағылғаннан кейінгі бағытын көрсетіңіз дейді жалпы шағылу туралы айтатын болсақ шағылған кезде сәуле келді айнаға шағылғаннан кейін мына жерде біз не істейміз нормаль тұрғызамыз нормальдан былй қарай ауытқиды яғни альфа бұрышпен келіп түссе альфа бұрышпен ауытқитынын еске түсіреміз сонда қарап тұрсаңыздар мынау бізде дұрыс үшбұрыш яғни үш қабырғасы тең сонда келеді да сәуле шағылады қарап тұрсаңыздар мына жерде визуалды көру керек болады сіздерге визуалды ол мына жаққа қарай шағылу керек шағылды бірінші шағылыс болып есептеледі екінші айнадан шағылғаннан кейін ол мына жақтарға қарай кетеді иә яғни мына жерге біз ә, нормаль тұрғызу арқылы оны көре аламыз сәйкесінше келіп үшінші айнаға шағылғаннан кейін оның бағыты жобалап мына жаққа қарай болу керек Сонда ө, бізде солға және жоғары ортасына қалай айтса болады карта бойынша айтатын болсақ солтүстік батысқа қарай бағытталған бағыт ол тек қана а ө, вариантында бар демек біз а вариантын белгілейміз келесі есебіміз болатын болса жетінші сынып тақырыбынан келеді екен бізде суретте көрсетілген ыдысқа су құйылған судың к нүктесіне жасайтын қысымын табыңыздар дейді p тең рo g ашh болады яғни бұл жерде гидростатикалық қысымды сұрап жатыр ол ро жш формуласымен табылады біріншіден мына жерде су құйылғанын айтады судың тығыздығы ә, ә, әрқашаны оның үш дәрежесі яғни 1000 килограмм бөлінген метр куб екенін білу керек ал джи жуықтап онға тең екенін бізге білу керек оны жатқа білсеңіздер Ә, білмесеңіздер есеп шықпайды сондықтан оларды білгендеріңіз жөн болады А қарай оның үш дәрежесі көбейтілген он дедік ал биіктікке не болмаса тереңдікке келетін болсақ нені не еске түсіру керек бізге паскаль заңы яғни сұйықтар мен газдар қысымды барлық бағытты бірдей таратады сәйкесінше мына жердегі нүктенің жалпы биіктігі ә, судың деңгейінің ең жоғарғы нүктесінен басталып саналады сәйкесінше мына жерден бастап к нүктесіне санаған кезде бізде 15 бес сантиметр мына жерде бар 10 сантиметр мына жерде жалпы 25 бес сантиметр жиырма сантиметрді с жүйесіне айналдырсаңыздар не болады көбейтілген жиырма көбейтілген онның минус 2 дәрежесі болады мыналарды қысқартсақ оның 2 дәрежесі болады сәйкесінше бізде жауап 2500 мың паскаль деген ә, мән шығады яғни ол б жауабына сәйкес екен келесі есебімізге келетін болсақ радиусы 40 сантиметр болатын шеңбер бойымен қозғалатын денеге әсер ететін күштердің тең әсерлісі 6 ньютонға тең дейді екі айналым периодына тең уақыт ішінде күштің жасайтын жұмысы а тең жалпы F көбетілген S екенін барлығымызға білеміз ә, екі түрлі ойлансаңыздар да болады екеуінен де жауап бірдей шығады және 0 шығады неге біріншіден сіздер бір нүктеден шығып қайтадан айналып келсеңіздер мына жердегі біздің ә, орын ауыстыруымыз нөлге тең деген сөз яғни орын ауыстыру нөлге тең болса қандай күш әсер етпесін нөлге көбейтсеңіз нөл шығады бұл ең дұрысы екінші кейбір балалар ойлап қалуы мүмкін мысалға бізде күш бар ол центрге қарай әсер етіп жатыр деп яғни ол жағдайда ә, бізде орын ауыстыру мен күштің арасындағы бұрыш 90 градус мына екеу векторлық шама болғандықтан еске түсіреміз векторлық шамаларды көбейткен кезде оны скаляр түрде біз қалай жазамыз f көбейтілген s көбейтілген косинус альфа. яғни косинус болу шарт емес не шарт екеуі бір бағытындағы проекцияларын ғана көбейту шарт сәйкесінше біздің жағдайда ол косинус болады косинус тоқсан ге тең яғни ол жағдайда да 0-ге тең деген жауап шығады сонда біздің жауабымыз а нұсқасы болады келесі есеріміз тағы да тоғызыншы сыныптан суретте көрсетілген өлшемдері бірдей денелер тік жоғары лақтырылған денелердің массалары мен жылдамдықтары суретте көрсетілген ең үлкен ауырлық күші әсер ететін номері дейді еске сүрек ауырлық күші деген не еді ол m көбейтілген G деген өрнекпен табылатын күш еді яғни G деген еркін түсу әм деген масса сонда бізде ең үлкен ауырлық күшін алу үшін жылдамдықтар ешқандай қажеті жоқ яғни yani, олар ешқандай әсер етпейді тек қана масса мен ә, еркін түсу үдеуі әсер етеді сәйкесінше еркін түсу барлығы бір жерде тұрған үшін барлығына бірдей ал массаларына қарай ауырлық күштері әртүрлі болады ең үлкен ауырлық күші ең ауыр яғни массасы ең үлкен денеге әсер етеді ол бізде төртінші дене жауабымыз д нұсқасына сәйкес келеді тоғызыншы сыныптан тағы бір есеп келіп отыр мына жерде қуаттың күшке байланысын көрсететін диаграммада дененің жылдамдығы ең аз болатын нүкте дейді еске түсірейік дененің жылдамдығы қуат және күш бір бірімен қалай байланысады сіздер ондай бір формула өткен болатынсыздар ол N тең F көбейтілген V деген формула қалыпты қозғалған денелер үшін иә сәйкесінше N тең ф болса біз мына жерден жылдамдықты табайын деп жатыры оны өрнектейік не болады н бөлінген F болады енді Ә, диаграммада жылдамдығы ең аз дене ең аз болатын болса бізде N ең аз болу керек ал F ең көп болу керек яғни алымы аз бөлімі көп болса бізде нәтиже аз шығады иә сәйкесінше N ең аз болатын нүктелер мынау екінші жә екінші деймін кешіріңіздер бесінші және бірінші нүктелердің тұрған ә, орны ал F ең көп болатын нүктелер олар бірінші және екінші нүктелердің ең ә, тұрған орындары сәйкесінше бізде екі шартқа да жауап беретін нүкте ол тек қана бірінші нүкте демек бірінші дененің жылдамдығы ең аз болады деген сөз ал келесі есебіміз болатын болса біздің графикпен байланысты екен суретте дененің жылдамдық уақыт графигі берілген дене бір қалыпты қозғалған уақыт аралығы дейді яғни бір қалыпты қозғалған деген сөз жылдамдық өзгермейтін деген сөз иә жылдамдық өзгермейтін қай жерде бірінші біз қайтадан мына жерде жазылып тұрса да қайтадан графиктің мосьтеріне қарайық жылдамдық уақыт болды көз жеткіздік жылдамдық уақыт болса жылдамдық өзгермейтін жерлер қарап тұрсаңыздар уақыт өтіп жатса да мына жерде жылдамдық өзгермейді ал мына жерде болса өзгеріп жатыр ол жер бізге болмайды мына жерде де өзгеріп жатыр ол жерде бізге болмайды сонда тек қана минус жиырма болып жылдамдықтың қатып тұрған уақыты яғни нөлінші уақыт мезетінен төртінші уақыт мезетінен шейін интервалы сонда 0,4 секундтар болады ал келесі есебіміз термодинамика тақырыбына сәйкес яғни сегізінші сыныпқа сәйкес екен температурасы 70 Цельси болатын 2 литр суды массасы 4 килограмм температурасы 40 Цельси сумен араластырады Адыста орныққан температураны табыңыздар біріншіден мына жерде температурасы 70 цельсий болатын 2 литр деген көлем берілген екен су үшін судың тығыздығы 1000 килограмм бөлінген метр болған үшін мынаның массасы екі килограммға тең болады иә оны тауып қой ары қарай бұндай жағдайда біз қандай өрнек қолданатын едік өрнегімізді жазайық м бір с бір жетпіс және екіншісі қырық демек ыстығы мынау екен сол үшін т 1 минус Тета дейміз екіншісі м екі с екі Тета минус т екі деп жазамыз иә яғни берілген жылу тең алынған жылуға осыны өрнектің ашылып жазылған түрі енді екеуі де су болған үшін целар қысқарып кетеді бізге ешқандай қажеті жоқ массалар ек, екі ма иә біріншісі екі температурасы 70 минус тета тең болады екен ә, 4 ә, көбейтілген тета минус қырыққа екеуі қысқарады екі қалады мына жерде 70 минус тета тең болады екі тета минус 80-ге. осы жерден үш тта тең жүз елу екені белгілі болады үш тета жүз елуге тең болса бір тт елуге тең болады демек орнығатын температура елу цельсий болады әрқашан бұны ойша тексеріп көрсеңіздер болады мысалға орныққан температура мына екеуінің арасында болу керек өйткені екеуінің ортасында температураы сол үшін біз қараймыз былай жалпы қарап тұрсаңыздар барлығы мүмкін тек қана д дан басқа иә да. д тіпті мүмкін емес екен сонда осы төрт варианттың біреуі болуы мүмкін яғни осылай болуының мүмкіндігін бір көзден өткізіп тексерсеңіздер болады